Ассалаумағалейкум достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің каналымды жоғалтып алмас үшін қоңырау батырмасын басып қойыңыздар, қазақ тілді контентті қолдап кетіңіздер. Қолымнан не болды деп ойлап отырған шығарсыздар. Қолымды аяқ асты ет кесем деп кесіп алдым. Мындай кішкентай саусағымның осындай жерін кесіп алдым. Ол сухожилие дейді. Соны кесіп кетіпті сіңірін. Сондықтан осындай 3 апталық гипске қойды, және де кейін операция болады дейді. Бірақ құрып отырмай сіздерге қолымнан келгенінше тоқып көрсететін боламын. Сіздерге бүгін объемный резинка тоқып көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Мынау мен енді тоқу неудобно. Бірақ кеше бір ютубтан бір каналды көріп қалдым. Бір әйелдің қолы да аяғы да жоқ екен. Бірақ сонда да тоқып отыр екен. Сол маған үлкен мотивация болды. Сондықтан мен де тоқып көрейін деп шештім. Мені қолдап кетіңіздер. Ал ендеше бастайық. Қараңыздар, жіпті осылай аласыздар. Міне, саусақтан өткізіп, алдыңғы сабақта айтылғандай, осылайынан өткізіп аласыздар. Мына қолмен тоқу неудобно, мына ішінде гипс тұр. Сондықтан қолымнан келгенше сіздерге көрсететін боламын. Міне қараңыздар. Басынан енді сол қолмен жұмыс істейтін боламын. Мына қолым кішкене көмек беріп тұрса болды енді маған. Осындай примерно алайық. Енді қараңыздар. Бірінші жұмыс петлясын шешіп аламыз. Одан кейінгі петляны теріс тоқимыз. Одан кейін оң. Теріс. Теріс. Өстіп қатар соңына дейін тоқып шығасыздар. Соңғы петлямызды да теріс тоқып аламыз. Келесі қатарда петлямызды шешіп аламыз. Мына жерде 10 петля бар ғой. Мына көздің астындағы, мына петляның астындағы петлядан іліп аламыз. Қараңыздар. Терісті солай теріс күйінде тоқи береміз. Маған өте қиын тоқу гипспен.
Қараңыздар, мына петляның астынан қойып өткізіп аласыздар. Астына кіргізіп, былай ілесіздер де мына специядан шығарып тастайсыздар. Соңғысын всегда теріс тоқып аламыз. Міне. Келесі қатарда тағы қараңыздар. Мына петляны шешіп аламыз. Теріс петляны теріс тоқимыз. Оң петляны астынан, мына көзден емес, астыңғы көзден өткізіп, сол жерден көз шығарып аламыз. Дәл осылай қайталап тоқи бересіздер. Қазір мен сіздерге мына көріңіздер, уже объемный өрімдер шығып келе жатыр. Мен қазір сіздерге шамалы тоқиын, сосын көрсететін боламын. Мына достар, қараңыздар, мен осыншама тоқыдым. Мына объемный деп айтып тұрғаным, көлемді деп, осындай болып шығатын объемный резинка. Мына қараңыздар, осы резинкамен көптеген дүниелер тоқуға болады. Алдағы уақытта мен сіздерге ушанка тоқып үйрететін боламын осы узормен. Сондықтан алдын ала көрсетіп отырған жайым бар. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Менің сабақтарым ұнаса, қоңырауша батырмасын басып, комментарий жазып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Менімен бірге соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар.